Сондықтан да мерейлеріңіз әрдайым үстем болсын, мәртебелеріңіз арта берсін, табыстан табысқа қол жеткізіп, аман есен болыңыздар. Рахмет.